Ақтауда 200-ге жуық отбасы әлі күнге дейін газ бен жарыққа жарымай отыр. 6 жыл бұрын салынған шығыс 3 деп аталатын тұрғын үй массивіндегі әлеуметтік мәселенің биылда шешілетін түрі жоқ. Өйткені инфрақұрылымдық жобасын жасақтауға жергілікті билік асықпайды дейді тұрғындар. Запровод жоқ болғасын жерде мына құдық салдықта 3 водовоз су кетеді. Зилдің водовозбен 18 куб. 18 куб суды бір құйдырғанның өзінде ол жарты айға жетеді бәрі болғаны. Айтмағанбет Қалиев екі қабатты зәулім үйде тұрады деген аты болмаса үйдің шаруасы ауылдағы тірлікпен тең. Құдықтан су тасы, тамақты пропан газбен пісіртеді. Ал қыста кең сарайда үйін электр энергиясымен жылтады. Өйткені газ құбыры тартылмаған. Әр айда коммуналдық шығыны 120 мың теңгеден асады дейді. Үйді жылыту қиын болып тұр. Енді қыста болса анау мынау дегенше қыс келіп қалады да семьямыз 7 бала бар, 7 адам біз. Көршімде 8. Олардың бәрі деген осы қалаға кетіп, сол жақтардан бір түнеп қайтады, қыстап қайтады сол жақтардан барып. Сосын жазды күн жаз шыққан уақытында, үй жылған уақытында үйіне келіп тұр. Газ бірінші өшірді, су. Зәулім үйде тұрып, инфрақұрылым жағы қарастырылмаған жалғыз бұл кісі емес. Су, газ, электр энергиясы шығыс үштегі 200-дей отбасының үйінде жоқ. Осы жылдың январдың 10-да проектный сметаның документация дайын болады. Мартта сессияда қаралып, бюджеттен ақша бөлінеді дейін. Шешілмей келе жатқан вопрос, 16 жыл деді ма, ертең 17 жыл болды, сонымен сөйтіп кете береме деген ойдамыз да. Мұнда көгілдір отын, жарық, су, кәріз құбырлары мен автожолдарды жобалау жұмыстары биылда бітпейді. Қалалық құрылыс бөлімі инфрақұрылымдық жобаны жүзеге асыратын Интерпрожект компаниясымен келісімшарт жасасқанмен нәтиже шықпаған. Келісімшарт мерзімі өткен 2015 жылдың аяғына дейін аяқталуы тиіс еді. Алайда қаражаттың жетіспеуіне байланысты келісімшарт өтпелі кезеңмен осы 2016 жылға ауыспалы болып, келесі жылдың бюджеттік нақтылауына осы шыққан құрылыс құнын мәслихат сессиясында өтінімен сұрап, келесі жылдың көктемінен бастап құрылыс жұмыстарына қаражаттар бөлінетін болады. Қыстың қамын жазда ойлауға мүмкіндіктері жоқ тұрғындарға тағы бір жылдай күту қажет. Құрылыс бөлімі басшысының бұл әзірге соңғы уәдесі. Жәмілә Қибасова, Фархат Шатқам, Информбюро, Ақтаудан.